Алматыда карьер тайм жалпы қалалық жұмыс жәрменкесі өтті. Таңертең басталып кешке дейін жалғасқан іс-шараға 5000-ға жуық жас келді. Олар еліміздегі белді мекемелердің өкілдерімен жүздесіп, өз резюмелерін қалдыруға мүмкіндік алды. Тіпті жәрменкеде жүріп ақ, жұмыс берушілермен келісім шартқа отырып үлгергендер де болды. Карьер тайм екі қолға бір күрек таппай жүрген жастарды демеп жіберу үшін керек, дейді ұйымдастырушылар. Толығырақ жастармен тілдесіп қайтқан әріптесім Жадыра Омаржан жалғастырады. Алмаз Байзақов бұл теміржол академиясын бітірді. Жас түліктің мамандығы логист. Ол жәрменкенің өтетін әлеметтік жереден біліп келген. Айтуынша, өз мамандығы бойынша жұмыс тегісі келеді. Бірақ бір әттеңі тәжірибесі жоқ. Сондықтан көп жағдайда оны жұмыс берушілер жұмысқа алғысы келмейді екен. Дегенмен атана үмітін ақтасам деген жас маманға бұл да тоқтау емес. Мамандықпен жұмыс істеп көрдім, барлығы тәжірибе сұрайды, орысша айтсақ опыт сұрайды. Тәжірибелік сағаттарын алады, бірақ жұмыс қалмайды. 4 жылдық еңбегім босқа кетпесеген деп тілеймін. Арман қуып ауылдан қалаға келдік қой барлығымыз. Енді арман қуып әкешеміз қуантсақ, жақсы өмір сүрсек деген ниеттеміз. Негізде мамандықпен істесем деген ойым бар. Оңай берілмеймін деген Алмаз жәрменкеден өзіне ұнаған жұмысын таппай кетпеймін деп отыр. Өйткені үлкен мегаполисте қаражатсыз өмір сүру қиын дейді. Оның үстіне 4 жыл бойы оқуда ақылы оқыған ол, кеткен қаржыны ақтауды армандайды. Мен өзім жұмыссыз қайтамын деп ойламаймын бүгін кешке енді. Осы DHL компаниясына, басқа банктерге кірсем деген ниеттем. Қазір осы біткенше резюме толтырып, договор жасасақ деген ниеттеміз. Квартира қымбат Алматыда, киім қымбат, тамақ қымбат. Солар жетерліктей өз өзіңнің жүріс тұрысыңа жететіндей бір 180-200 айналасы бастапқы жақсы деп ойлаймын негізі ниетім. Елімізде жұмыссыздық мәселесі өршіп тұр. Әсіресе жастар арасындағы көрсеткіш жоғары, дейді экономист Мақсат Халық. Мәселен, қазір 2000 жылы туғандар жұмысқа араласып жатыр. Шамамен 18 жасқа толған 350 000 адам еңбек нарығына шығады десек, онда 3 жылда жұмыссыз жастар саны 1 000 000-нан асып жығылады, дейді сарапшы. Егер мәселені уақытылы шешпесек, ушығып кетуі мүмкін деген пікірде. Сондықтан осындай жәрменкелерді өткізу өте маңызды деп отыр. Кәсіпкерлер көп. Әрбір кішкентай микробизнес болсын, қарамағында бір 2 адам жұмыс керек, 3 адам жұмыс керек, бірақ адам таппай жүреді. Сондықтан да осындай ұйымдастырылып жатқан жәрменкелердің өзіндік бір рөлі бар. Ол сол жұмыс берушілер мен жастар арасында бір көпір сияқты қызмет атқарады. Дәл осы бүгінгі шараның ерікті түрде болып жатқаны, жастардың ерікті келіп жатқандығы бұл қуантарлық мәселе деп айтқым келеді. Балуан Шолақ атындағы спорт кешенде өткен шараға 35 жоғарғы оқу орны, 83 колледж түлегі мен жұмыссыз жастар қатысты. Жәрменкеге 5000-ға жуық адам келді. Жұмыс беруші ретінде қазір 100-ден аса компаниялар бар. Мысалы, біз жеке кәсіпкерлер өте көп, оларды айтқаннан бөлек, мысалы, тоғар бар. Одан кейін белгілі брендті компанияларды айтатын болсақ, 100-ге тарта. Ал енді жеке кәсіпкерлерді шағып жасайтын болсақ, осыған дейінгі 500-ге тарта жұмыс берушілер тіркелген болатын. Бос орындар жәрменкесінің мақсаты жұмыс беруші мен жұмыс іздеуші арасындағы байланысты орнату, түлектер мен жастарды еңбекпен қамтуға жәрдемдесу. Ұйымдастырушылар алдағы уақытта мұндай игі істердің жалғасатынын айтты. Жадыра Омаржан, Сағынғали Мұңайтпасов, Алматы телеарнасы.